Енді рет-ретімен қаңтар оқиғасынан кейін жаппай қамауға алынғандар азапталмауы тиіс. Президент ұлттық арнаға берген сұхбатында ұсталғандардың құқығының қорғалуы мен оларға қатысты азаптау фактілері жайлы пікір білдірді. Айтуынша ұрып-соғу, арқаны түкпен күйдіру деректері жайлы хабардар. Тіпті әлеуметтік желі арқылы бейне үндеу жасап, көмек сұрағандарға да бей-жай қарамаймын, деді президент. Сол үшін Ішкі істер министрлігі мен бас прокуратураға тиісті тапсырма берілген жеткізді. Енді шаш ал десе, бас алатын әрекеттер болмауы керек, деп мемлекет басшысы. Оның үстіне құрамына белгілі құқық қорғаушылар кіретін қоғамдық комиссия жұмыс істеп жатқанын жеткізді. Әр істің заңдылығын қарап жатыр. Оларға сенімсіздік көрсетуге ешқандай себепте қақымызды жоқ. Билікте құқық қорғау орындары да олардың жұмысына араласпайды. Мен де араласпаймын. Әрбір құқық бұзушылық дерегі бойынша шаралар қабылданады. Ақыры, кінәлі адамдар жазаға тартылады. Мен үшін азаматтарымыздың құқығы аса маңызды.